Biz Talgar Jogarı Medicinalık Kolejinin 101-ci top bilim alışları oquğa kıştar jobası boyunca bizden takırıbımız özüm oqıp şıktım, sizlerge de oquğa kenes beremin. Menin oquğan kitabım Muqağali Maqataevtin kitabının içindegi Aqqular Uyqtaganda. Bul poemada bir Janyanın jalğız balası bir aurumen sırqattanıp qaladı. Тәуіп шал баланы тек аққудың қанатымен алыстаса ғана аурудан айығады деп айтады. Әкесінің аққуды өлтіруге дәті бармағандықтан анасы өз мылтығын алып аққулар мекендеген көлге барады. Көлге барғанда ананың қолындағы мылтығы абайсызда атылып кетеді. Оғы аққуға тиіп, оны естіген қарт жылқышы келіп анасына ақыл айтады. Қалай болса да ана аққуды үйге әкеледі. Алайда үйге қайтып оралғанда баласының қайтыс болғанын түсінеді. Поэмада аққу киелі құс болып саналады. Тәуіп шалды тыңдамау керек еді. Сіздерге осы кітапты оқуға кеңес беремін. Мақтаев аққулар ұйықтағаны поэмасынан үзінді. Өзенде жоқ сыймаған арнасында жылғада жоқ дала мен жалғасуда. Тастан тоңған жаңбырдың тамшысындай қалай біткен мына көл тау басына. Мөлдірейді қарайды қарғашыңға жалғыздықтан жамандық бар ма сірә. Қанша ғасыр өтті екен қанша заман, қанша ұрпақ кетті екен қанша адам. Қанша шырша өсті екен құлады екен жетім көлге қараудан шаршамаған. Жетім көлден су ішкен қанша марал, қанша киік қалды екен сай салада. Қанатынан үзіліп ән самалы қанша аққу кетті екен аңсағанын. Ортаймаған жетім көл толмағанда болған өмір ұқсайды болмағанға. Затта жоқ бетінде сықта жоқ айдынына аққу қонбаған ба. Абай жолы. Абай жолыны Мұхтар әуезов жазған. Мен Абай жолын оқып шықтым және сендерге де оқуға кеңес беремін. Себебі ол кітапты оқу арқылы сендер бір білім академиясын бітіргенде күйде боласыңдар. Себебі сендер өмірлерінде таба алмаған сұраққа жауап тауып және өздеріңе түрлі ақыл білім жия аласыңдар. Біздің алған кітабымыз «Он қол кітабы». «Он қол кітабын» 2002 жылы Төлен Әбдікұлы жазып шығарды. Оның шығармалары мен өткен оқиғалар өте қызықты әрі жұмбақ болды. Бұл кітапта Алма деген қыздың басынан өткен оқиғалар жазылған. Алманы бұл психиатрлық больницасына өзінің туған әкесі әкеп тастаған. Өйткені Алманың оң қолы өзіне бағынбайтын. Алманың оң қолы өзін өлтіруге асығатын. Кітабым «Менің атым Қожа». Оның авторы Бердібек Соқпақбай. Ол 1927 жылы бірінші қазақтың шыққан туындысы болатын. Және де ол жерде ол повест. Ол повесте кішкентай Қожа туралы айтылған. Оның тәртіпті болуы, яғни тәртіпсіз бұзықтық қылықтарынан кейін оның түзелуі, яғни әкесіз өскендігін білдіреді. Және де оның бала махаббат туралы үлкен рөл ойнайды. Ол жерде үлгілі жақсы оқитын Жанар деген қызды жақсы көретін. Және де Қожа өзі жазушы болуды армандайтын. Мен сіздерге осы кітапты оқуға кеңес беремін. Мұхтар Байтұрсынұлының көптеген кітаптарын оқыған, бірақ арасында ең ұнаған кітабы ол «Маса» атты кітабы. Бұл кітапты Ахмет Байтұрсынұлы 1911 жылы шығарған болатын. Бұл кітапта кітапқа енген өлеңдерінде ақын надандық, қараңғылық, кәсіпке марғаулық, шаруаға енжарлық сияқты кемшіліктерді айтып кеткен болатын. Мен осы кітаптың арқасында өз кемшіліктерімді байқап арылдым. Және де сіздерге осы кітапты оқуға кеңес беремін. Шқанья кітабын оқыдым. Шқанья кітабы қазақтың даңқты жауынгері және жазушысы Бауыржан Момышұлының қаламының ішінен шыққан автобиографиялық повесть. Повесть 1974 жылы жарыққа шыққан. Шқанья кітабында әлемнің тарихи жаратылысы, жануарлардың болмысы, қауымның қалыптасуы және де осы аңыз әңгімелерді әжесінен естігенін өзін мақтан етеді. Бауыржан Момышұлы 3 жасынан анасы Разиядан айырылып қалған. Ол қыз тумастың қолында өседі. Және де әкесі Момыш жастайынан өз бетімен сауат ашқан және де көзі қарақты кісілердің бірі болған. Бұл кітапта қарайтын болсақ, Бауыржан Момышұлы тәуелсіздік аңсағаны туралы жазылады. Ол тәуелсіздікті аңсап, кішкентай сәби кезінде сағынады. Біз Талғар медициналық колледжінің 101-ші топ білім алушылары осы айтылған кітаптарды сіздерге оқуға кеңес береміз.